16 желтоқсан тәуелсіздік алуға зор үлес қосқан ұлттық батырларымызға тағзым күні ретінде атап өтілуі керек. Ұлытауда өткен ұлттық құрылтайда президент Қасым-Жомарт Тоқаев осылай деп еді. Осыған орай Шымкентте келелі жиындар өтіп жатыр. Соның бірі Қаратау ауданы әкімдігінің ұйымдастыруымен өткен шара толығырақ тілші тарқатады. Тәуелсіздік бәрінен қымбат бүгінгі жиын ұлт үшін ұран тастап, ұрпақ үшін күрескен, азаттық үшін құрбан болған боздақтар рухына бір минут үнсіздік жариялап еске алумен басталды. Тәуелсіздік баға жетпес байлығымыз атты жиын желтоқсан 1986 тәуелсіздік таңы қоғамдық бірлестігінің бастамасымен Қаратау ауданы әкімі аппараты ұйымдастырды. Оған аудан әкімі Аманат партиясының аудандағы атқарушы хатшысы, ұстаздар мен мектеп оқушылары қатысты. Сол желтоқсанға қатысқан азаматтарды шақырып, өзіміздің ауданда бұдан 7 адам бар екен, қазір соған қатысқан соларды шақырып, мына енді мына мектеп іргесінде беріп отырмыз шараны. Сол жерге шақырып, мына жастармен таныстырып, сол кезде қандай жағдай болған, қандай қиындық болған, қандай олар құрғанға сұраған, соның бәрін айтып, ит тәуелсіздіктің біздің қазір жеңіл оймен келген, жолмен келген, келмеген түсіндіріп, сол насихаттау бойынша өтіп жатқан шара. Кездесуге аудан ардагерлері, зиялы қауым өкілдері мен жастар қатысты. Кездесу барысында оқиғаға тікелей қатысқан желтоқсаншылар жиналғандарға естеліктерін айтты. Қайрақтан білесіздер, қанша жыл, қанша ғасыр бодан болғанымызды. Содан құтылудың мақсатымен 86 жылы басталды, одан кейін тәуелсіздік алдық. Ендігі жастардан сол оңайшылықпен келмеген тәуелсіздігімізді тұғырлығыса, сол үшін қызмет етсе, сол үшін ұрпақ жалғастырып, жаңағы мәңгілік елдің қатарында болса, қазақ елі аман болсын. Іс-шара соңында қонақтар аудан әкімінің арнайы құттықтауы және мерекелік сыйлығымен марапатталды. Еске сала кетейік, желтоқсан 1986 тәуелсіздік таңы қоғамдық бірлестігінің жеті мүшесі Қаратау ауданы тұрғындары. Күнту Арымбек, Әли Мәлік, Нұрлыбек Берікбай, жаңалықтар.